Эй, сәлем, достар, сіздермен бірге бұл мен, Мақсат Кизет, достар. Бүгін біз обзор түсіретін боламыз, достар. Бір мына рынок деп тұр ғой, достар, көріп тұрсыңдар ғой астында. Соған обзор жасайтын боламыз, достар. Осыдан бесплатно карталар бар. Мен саған мен сіздерге көрсетемін қазір, достар, соны. Алып кеттік, достар. Бірінші менің арнама жазып, және де лайк басып, подписаться етіп кетіңіздер, достар. Ал, достар, кеттік, ал біз кіреміз. Міне, осылай сіздерге обязательно Wi-Fi или мобильный сондайлар керек болады. Сіздер осыны, мыналар монета сатылады ғой, осылар. Қараңдаршы. Монетаға сатылады. Ана ноль менде монета қазір. Мына жерде, достар, бесплатно деген бар нәрсе. Астына түсе берсеңіздер. Қазір. Түсе берейік, түсе берейік астына. Міне. Көріп тұрсыздар? Бесплатно деп тұр. Бұлар алуға болады негізінде. Сіздер бірінші мына жерге поискқа кіресіздер. Поискқа кіресіздер да. Кіресіздер қазір. Қазір кірсін. Міне, кірді. Бұл жерге енді, достар, сіздер былай жазасыздар, менің қарап алыңыздар. Warm Live деп жазасыздар. Дәл осылай жазасыздар. А то шықпай қалуы да мүмкін сіздерде. Міне. Біз осылай, міне, біріншісінде шығады, міне. Фремейская жизнь дегенге басасыздар. Сіздер осылаған басасыздар. Сіздер кезде менде мына жерден сіздерде не тұрады андай? Скачать па, бір загрузить па, соны басасыздар. Одан загрузить етесіздер, достар, өте аз мегабайт деп ойлаймын, достар. Бұлар көп мегабайт алмайды, міне. Мен уже создать ете беремін, достар. Өйткені менде мен оны создать еткенмін осындай картаны, достар. Сіздерде сол создать еткеннен кейін, загрузить еткеннен кейін, создать дегенді басасыздар, болды осы жерде. Болды, кіресіздер. Енді мирға кіресіздер. Все. Болды, достар, осындай карталар бар. Тағы да әртүрлі карта айтсаңыздар, болды. Достар, лайк басып орнатып келіңдер. Комментарий жазыңдар, колокольчик басыңдар, болды. Дым сұрамаймын. Қазір кірсін. Достар, 200 подписчик болады ғой менің арнамда, достар. Жазылушы. Сол кезде сұрақ жауап рубрикасы шығады, достар. Сондықтан мен сол сұрақтарыңызды қалдырып, не істеп кетіңіздер, 200 подписчик болғанда, достар. Сұрақ жауап болады, солай. 200 подписчик болғанда сұрақ жауап сондайлар болады. Өздеріңіз сұрақтарыңыздың бәрін қойып шығыңыздар. Әртүрлі әртүрлі видео күтесіздер менен сосын. Қазір кірсін, мына көп, міне, бір дауыстар шығып жатыр, көріп тұрсыздар ма қазір? Дауыс қатты болып кетпей ме екен қазір, азайтайын. Вот. Ой, да, до конца азайып кетті ғой. Міне, достар, қараңыздар. Бізде осындай үй, өте әдемі үй, достар, қараңдар. Мына біздің ешкінің басы, достар, мына жерде қараңдар. Орындықты реластырыш. Ой. Жылы. Міне, мына орындық қой бізде. Көрдіңдер ма, достар, отырады, міне. Мына мойнт дегенді бассаңыздар отырады. Мына жерде тамақтар бар. Мына жерде сундуктың ішінде, міне, бір гитара тартып отырған. Мына жерде шоколад бар, ақша, донер бәрі бар мына жерде. Екінші этажында қазір көрсетемін. Даланы көрсетейін, достар, сіздерге. Өте әдемі, достар, мына қараңыздар, мына жерде бір аға отыр, достар, қараңыздар. Гитара тартып. Гитара тартып отыр ма, бірдеме тартып отыр. Достар, міне, говорит дегенді басайық. Ағылшынша keep calm. Keep calm. Keep calm and play the banjo деп бірдеме деп тұр, достар. Бізге бірдеме айтып тұр. Мына жерде, достар, мына жерде тағы бір адам отыр, ұйықтап отыр бұл. Шөп бар ғой, достар, шөп сондай аузын салып отыр бұл. Мына жерде сиырлар бар, көрсетіп кетейін бәрін. Мына жерде шошқалар бар, мына жерде қараңыздар. Бір ата ма, бір аға. Достар, ана білесіздер ғой, малдың боғы. Достар, қараңыздар. Ит, ит бар екен мына жерде. Итке ат қойыңыз. Достар, қараңыздар. Мына жерде тауықтар бар, достар, қараңыздар. Әтеш бар екен мына жерде. Мынау жүрістерін қарашы. Бұлай былай жүре ме? Бұлай жүреді ғой, достар. Мына жерде қараңыздар. Егін тұр мынадан, қараңыздар. Шөп па, гүл ма, бірдеңе өсіп тұр. Машинаға да отыруға болады, мына қараңыздар, достар. Өте реалистичный, өте әдемі бәрі істелінген. Қараңыздар, open doors деген басқан кезде осылай есік ашылады, қараңыздар. Өте әдемі. Бұған міне enter read дегенге басасыздар. Міне, от алады, көрдіңіздер ме, достар? Қараңыздар. Вум, вум. Тауық тесіп кетеміз. Вум. Өте әдемі шығар, иә, достар? Өте керемет. Ал, достар, мына жақта егін, ана жерде самолет бар, көрсетіп кетейін сіздерге. Бірінші мына қараңыздар, трактор бар мына жерде. Қазір тракторға отырып көрейікші. Міне, от алады мына. Мына жерде несі бар, қазір көрсетіп кетейін. Артынан былай басып тұрамыз. О, о, ілініпті, достар. Мына жақтан былай, мына жерде шөптер былай егін деп тұрсың, трактор бәрін. Қараңыздар, тышқан жүр мына жерде, крыса, кет бір құрғыр. Ай, достар, кеттік. Ал мына егінге барайық, достар. Бұл неге, фермаға барайық. Мына жерде бір аға тұр, тұр. Не дейді екен, оқиық қазір. Говорит дейді ағылшынша. Достар, өздеріңіз оқып алып жүрсіз қой, ағылшынша білетіндер. Мен оқи алмаймын. Достар, кеттік. Ал оқып 5 сағат болып кетеді. Қараңыздар, шөптер бар мына жерде. Зомби ферм, зомби ашып кеткен бе? О, достар, мирно қойып құрсын. Ох, мына зомбилар, мә, ана зомбилар қайдан шықты? Мә, мына бір мирно қойшы. Ей, өлтірме мені, ей, болсайшы. Загрузка болды. Мә, үш ақ. Мынау не тиісіп жүр маған? Құры, шошып кетті ғой мынаған. Мынада сиырлар бар, мына жерде бұқа, сиыр. Жатыстарын қарасаңыздаршы, реалистичный ғой, достар. Айта алмай жатсам, кешірім сұраймын. Достар, қараңыздар, мына қараңыздар. Үй, мына үстіне мінсеңіздер, қазір көрсетемін, достар. Бұл шөп қой үсті, мал шаруашылығына, достар, қыс бойы білесіздер осылай. Өте керемет мир, достар, сіздер де жазып алсаңыздар болады. Осы 1.16 40-шы версия ғой деймін осы Майнкрафт, достар. Мына жерде сундуктарда шөп бар, міне, шөп беруге болады сиырларға. Мына жақта не бар? Міне, қойлар бар мына жақта да. Қараңыздар, өте кәдімгідей әдемі жасалған, достар. Біз енді, достар, неге барып келейік, неге обзор жасаймыз енді? Әу, мына крыса надоел уже, кет, бар, өліп қалшы. Мына қараңызшы, өте әдемі, маған ұнайды. Қараңыздар, кәдімгідей аты Себастьян дейді, достар, Себастьян. Мына жақта кам, мына жаңа сіздер ұшақты көрсетіп кетейінші. Ана жақта ұшақ бар, ұшады, достар, қазір көрсетіп кетейін сіздерге. Барып келейін. Мына жақта трактор бар, сондай сондай нелер бар. Мына жаңа көрсеттім ғой тракторды. Қазір барайық мына жақта. Мына егін егуге болады, достар, мына жерге шөп егуге болады кәдімгідей. Күзде, кәдімгі күзде піседі, сосын алып аласыздар, малдарыңызға бересіздер, сиыр, қой, жылқы дегендерге. Достар, міне, open doors неміс, қараңыздар. О, қараңыздар, шпага дейді, достар. Өліп қалдық, достар, аяғым сынып қалды. Үйді көрсетпейші енді, достар, үйден шықтық қой. Міне, осындай үй, достар. Бұл жататын жер ғой, ұйықтайтын жер. Мұзға кетті ғой. Достар, қараңыздар, осы әдемі үй, достар, осындай үй. Мына жақта тағы бір адам жатуға болады, ұйықтап тынық алуға болады. Достар, енді бірінші этаж көрсеттім. Это халық түсіп жүр үйдің ішінде. Иә, солай, достар, қараңыздар, өте кішкентай үй, бірақ әдемі кәдімгідей. Сен давай машинамен барып келейік бір жақтарға, барып келейік па? Мынау мынау өтірік не ғой мынау, алма, сондай нелер ғой сандаған. Е, мынаны қара, ұшағымыз тұр, жаңа құлап қалдық қой өліп. Ұшақ тұр екен, машина бар. О, достар, сіздер комбайнды көрсетейінші, достар, комбайнды ұмытып кеттім ғой. Міне, комбайнды қараңыздар, өте әдемі, достар. Қараңыздар, комбайн мынау, достар, жүреді, достар, жүреді. Тағы бір ағатын не дейді? Хей, Харвет Гробс, өздеріңіз оқыңыздар. Комбайн ба мынау? Иә, комбайн мынау, достар, қараңыздар, кәдімгі комбайн ғой. Е, отырайық. Мына қараңыздар, мына қараңыздар, шөпке алынбайды екен ғой. Ана анау не, шөп тауып болады мынау, қойлар, қозылар. Мынада ұшып кетті, ұшпайды екен. Ал, достар, біз машинаға отырып келейік, достар, қазір көрсетемін. Достар, барып келейін, достар, мен ол жаққа. Бізде мына жақ бұдан. Жарайды, онда келесі бөлімде тағы да бір нелер шығаратын болатын, достар, болармын, достар. Ал, достар, сен болған бұл мен Мақсат кезі, достар, сенен болған бұл мен Мақсат кезі, достар. Екі рет айтып кеттім ба, неше рет айтып кеттім? Достар, давайте арнама тіркеліп және жазылып кетіңіздер. Екінші бөлім әртүрлі нелер шығарамын енді. Давайте, сау болыңыздар, пока, чао.